Саламатсыздар ма балалар? Бүгін мынау 7-ші, 8-ші, 9-ші сыныптар арасында мамандықтың бәрі жақсы сайысымызды білесіңдер, өзіміздің мектептің өзін-өзі басқару ұйымы ұйымдастырып отыр. Соның мүшесі Қалқан Гүлжан ары қарай жалғастырсын. Мамандық қарапайым өмір сүру көзі болып табылатын және қандай да бір дайындықта жауапкершілікті алады деген еңбек қызметінің маңызды бөлігі. Адам өзінің болашақ кәсібін әртүрлі жолдармен келеді. Біреулер үшін ойға алған арманның орындалуы, отбасы дәстүрін жалғастырушы, келесі біреулер жаңалыққа, дербестікке талпыныс үшін, біреулер үшін әйтеуір бір мамандықты алу керек болған соң. Мамандықты таңдау үшін ең алдымен өзін-өзі бейімділігін тану және дұрыс таңдалмаған мамандықтың әсері мамандық иесі ғана емес, қоғамға кері әсерін тигізеді. Өзін-өзіне мен кіммін, осы өмірдегі менің орным қандай, қалай өмір сүремін деген сұрақ қоятын адам кездескен. Әлемде 40 мыңға жуық әртүрлі мамандықтар бар. Осы көп салалы мамандықтар арасынан таңдау жасау әрине оңай емес. Ең бастысы адам еңбекке қабілетті, зейінді болуы қажет. Және оның мамандығы өткен ортаға маңызды, бағалы үлес қоса алатындай болуы шарт. Сайыстың басымен таныстырып өтейін. Сайысқа 7-9 сыныптар қатысады. Әр сыныптан 5 маман иесі қатысады. Әр маман иесі өз мамандығының қыр-сырын толық түсіндіріп өтуі тиіс. Сайыс болғандықтан әділ-қаздарсыз болмайды, әділ-қаздармен таныстырып өтейін. Мектебіміздің педагог психологы Дүйсенова Салтанат апай. Мектебіміздің тәлімгері Төлен Самал апай. Сайыс кезеңдері. Топты таныстыру, топтың аты болуы шарт. Екінші, мамандығы мақтаншылық, кәсіби сайыс. Бұл кәсіптің қасиетін, мағынасын ашатын болғандықтан негізгі сайыс болып саналады. Қатысушы өз мамандығы туралы оның өмірдегі мәні мен қажеттілігін дәйекті негіздермен дәлелдейді. Үшінші, алдын ала таратылған мамандықтарға шағын көрініс. Төртінші, суретпен жұмыс. Бесінші, сұрақ-жауап сайысы. Бірінші кезең таныстыру. Ортақ. 9. Шығып ортаға топтарын таныстырып, сол шетте тұра бер Гүлжан. Тек қана топтарын таныстырып өтесіңдер. Мамандықты содан кейін бөлім беріледі. Бұл топтың аты таныстырып. Біздің топтың аты болашақ, себебі осы болашақ мамандық иелеріне жалпы осы біздің жастарға арналған. Себебі сол үшін біз осы тобымыздың атын болашақ тобы деп қойдық. Ал тобымыздың ұраны болашақ тобы алға, биіктерге самға, достығымыз барда, жеріміз тек алда. Отыра қойыңдар. Бес, 4, 3 қып қойып берсеңіз. Сол есептегенде жеңілді. Соны сақтаймыз 7-ші сынып. Біздің топтың аты жарқын болашақ. Бұлай аталу себебі осындай бізде керемет маңызды мамандықтар иесі түскендіктен осы мамандықтар таңдаған жас жарқын болашақтағы балалардың әрдайым істер оңынан болады деген үмітте болдық. Сондықтан жарқын болашақ деп қойдық. Топтың аты жарқын болашақ. Ал топтың ұраны білім алып бүгін алтын ұяда, жарықтың әлі шарықтаймыз қияда. Мамандықтың бірін таңдап осындай, көркейтейік елімізді қалыспай. Тобымыздың аты келешек жасөспірімдер. Біз тобымыздың атын бұлай деп қойған себебіміз біз әлі жасөспірім баламыз және де келешекке нық қадаммен аттаған өз мамандығынан жақсы игеретін болғаннан кейін осылай қойдық.
Жоқ. Жақсы, рахмет. Екінші кезек мамандығы мақтанышым, кәсіби сайыс. Бұл кәсіптің қасиетін мағынасын ашатын болғандықтан Әр топқа 5-5 өйден мамандық негізгі бөлініп сайыс болып берді. саналады. Негізі Қатысушы өз әртүрлі. мамандығы туралы оның өміріндегі мәні мен қажеттілігін проекті негіздерімен дәріптейді. Өз мамандықтарың жайлы айтып таныстырсын. 9 сынып жалпы осы өмірде ең керек болатын мамандықтың бірі дәрігер мамандығы. Жалпы бұл мамандыққа түсетін әрбір жасөспірімдер қаннан қорықпауы керек және де күйзеліске түспеуі қажет. Және де осы дәрігер мамандықтардың ең қасиеттісі әрі абыройлысы болып келеді. Және де осы дәрігер мамандығы арыстандай айбатты, қыздай икемді, анамыз секілді мейірімді болу қажет деп бұрын ата-бабамыз айтып кеткендей, осы дәрігер маманы жалпы арыстандай айбатты, еш нәрседен қорықпау керек және де сол қорқынышын баурап алуға жол бермеуі тиіс. Және де біздегі келесі мамандық ол мұғалім. Мұғалім барлық қазіргі кездегі барлық мекемелерде жалпы ең көбінен тараған, көбіне қыз әйел адамдарға арналған мамандық десек те болады. Тіпті ең қалып кеткен ауыл болсын немесе жаңағындай шалғайда орын болса да, онда міндетті түрде мектеп пен жаңағындай аурухана болады. Мұғалімге жалпы сипаттама беріп кететін болсақ, мұғалім дегеніміз ол оқытушының немесе оқытушы деп айтсақ болады, ол оқушының жаңа қоғамға дайындайтын және оған өзінің білім нәрімен сіңіретін жаңағындай ақылы жоғары адамды айтамыз. Және де осы мұғалім әрбір жаңағы өзімізге танымал адамдардың барлығында бар. Мысалға айтатын болсақ, өзімізге мәлім Қожа Ахмет Яссауиді айтып кетсек болады. Оның тәлімгері өзінің қасында жатқан Арыстан Бабты айтып кетсек болады. және де Конфуцийдің айтуы бойынша мұғалімнің басты мақсаты оқушының бойындағы жаңа перспективаларды ашу деп айтып кеткен. Келесі мамандық шахтер мамандығы. Шахтер мамандығы бұл елімізге өзінің көп пайдасын тигізеді деп айтсам болады. Және де осы елімізде басқа елдермен дұрыс және де басқа да саяси қатынастарда осы шахтер мамандығы өте керек болады. Және де шахтер мамандығы ең қиын мамандықтардың бірі деп ойлаймын. Себебі жердің астына түсіп, және де олардың жердің астына түсуі де өте қиын мамандық. Және де оларға арнайы менің ойымша арнайы документ береді, құжат береді. Және де егер де шахтың жер астында қайтыс болған жағдайда оған ешкім жауап бермейді. Және де оған қауіпсіздік ережесін береді. Және де мен осы шахтер мамандығын таңдаған себебім осы елімізде шахтер мамандар жақсы қамтылған. Заңгер халық арасында әртүрлі мамандық иелері танымал. Және де әр мамандық өз бойынша жаңағы сұранысты мамандықтардың бірі. Сол мамандықтардың бірі осы заңгер мамандығы. Заңгер мамандығы көп фирмаларда жаңағы өзінің заң жүйелерінде қолданысқа ие болады. Және де әрине заңгер мамандығын таңдау барысында көп жаңағы өкіметтен ойдан осы заңгер мамандығы әр шетте, әр елде бірден жұмыс істеп кетуге болады. Өйткені көп елдерде түсініспеушіліктер болады, немесе ұрлық, үй мәселесі болатын жағдайда осы заңгерге сүйену барысында өз мәселені шешуге болады. Сондықтан заңгер мамандығы қазіргі сұранысты мамандығы. Бізде келесі полиция мамандығы. Полиция мамандығы осы қазақ халқының, тек қана қазақ халқының емес, бүкіл әлемдік тәртіпті және де қауіпсіздікті қорғайды, және де мемлекеттің тыныштығын қорғап өтеді. Біздің қазақ полицейлері 1991 жылы тәуелсіздік алғаннан кейін милиция атынан полиция атына өзгерген болатын. Және де әлемдегі ең қатыгез полициялардың бірі бұл Германия полицейлері болып саналады. Ал ең жуас бұл Неопол полицейлері, және де ең төзімді бұл Ұлыбритания полицейлері болып саналады.
менің мамандығым аспазшы мамандығы. Аспазшы мамандығы бұл мен үшін өте ерекше мамандық. Себебі әрбір адамның қолынан әр тағамды өзінің ойынан ойлап тауып немесе сол рецептті қайталап шығара білу бұл әр адамның кез келген адамның қолынан келе беретін жұмыс деп айта алмаймын. Бір тағамдарды бір жаңағы продукты деп айтады, соларды үйлестіріп дәмді ас шығара білу ол өте бір ерекше жұмыс, ол өте маңызды жұмыс. Сонымен қатар әр аспазшының өзіндік дәрежесі болады, ал сол дәрежеге қарай қазақта бір ерекше мақал бар: екі аспазшы ас пісірсе аш қалдың дей бер дейді. Оны айту себебі екі аспазшы ас пісірсе, яғни біреуі бір рецепті қолданады, біреуі бір рецепті қолданады, сол арқылы екі астан бір жеуге тұрарсыз бір ас тұрып шығып қалады. Сол үшін аш қалдың дей бер деп айтып кетеді. Және де аспазшының ең бір жоғары дәрежеде екенін, маңызды екенін түсіндіретін ол қазіргі таңда жалпы көптеген компанияларда жұмыс жасайтын аспазшыларды айтып кетсек болады. Менің мамандығым бұғалтыр. Бұл бұғалтыр мамандығын анықтама беретін болсақ, бұл бір белгілі бір кәсіпорынның немесе қоғамдық ортаның шығысы мен кірісін және жұмысшылардың жалақысын есептеп береді. Яғни бұл бұғалтыр мамандығы осы 500 жылдан бұрын сұранысқа ие болған, және де бұл бұғалтыр мамандығы болу оңай емес. Бұғалтыр мамандығы болу үшін көп уақытымды компьютердің алдында және формулалармен өткізеді. Яғни бұғалтыр мамандығы болу үшін бізге әрдайым қызығушылық пен төзімділік керек. Менің мамандығым сатушы. Бұл сатушы мамандығында көптеген білім керек емес, себебі бұл сатушының жеке оқуы жоқ. Бұл жерде ең бастысы адамдармен тез табыса білу. Яғни өзінің дүкеніне келген адамдармен жақсы байланыса білу керек. Бұл сатушы мамандығында маңызды рөл атқарады. Мен мамандығым құрылысшы. Мен соңғы жылдан бұл мамандық мәртебелі мамандық, себебі көптеген адамдарды үймен қамтамасыз етеді, және де мәртебелі мамандық деп айтуымның себебі соңғы жылдан келе жатқасын, ұзақ жылдар бойы қалыптасып келе жатқан мамандық болсын, ол мәртебелі мамандық. Бұл қоштасы қажетті мамандық деп ойлаймын, себебі ол ұзақ жылдардан келе жатқан мамандық. Себебі ол түрлі компаниялардың өздерінің бір домдардың жобаларын әкеп, құрылысшы материалдарын әкеп осы компанияға жеткізіп отырады. Не мамандық дедің? Қошташ. Рахмет. Менің шынында мамандығым өрт сөндіруші мамандығы. Өрт сөндіруші мамандығы кез келген жігіттердің қолынан келе бермейтін мамандықтардың бірі. Тек қана бұл мамандықты төзімді және айбарлы жігіттер істей алады. Және де өрт сөндіруші болған кезде басты ережелер бар. Ол үшін өртке жоғарыда жұмыс істей білу керек, және де денсаулығы мықты болу керек. Өте керемет. 21 ғасырдағы адамзатқа ең керек мамандықтардың бірі эколог мамандығы. Экология термині ғылымда 1866 жылдан бастап қолданылады, және әр қарайда ол ғылымнан үлкен орын алатыны белгілі. Экологтар негізінен табиғаттағы табиғи ресурстар зерттейді, және де табиғаттағы қалдықтардың қорларын зерттеп, оның адам өміріне зияндарын есептеп, ол халыққа жеткізіп отырады. Эколог мамандығы қазіргі таңда үлкен сұранысқа ие. Себебі қазіргі таңда экологиялық мәселелер әлемде көбейіп кетті. Мысалы, өзіміздің елде де Арал теңізінің құрғауы. Менің мамандығым шаштараз. Шаштараз барлық адамның қолынан келе бермейтін мамандық. Бұл мамандық ертеден келе жатқан мамандықтың бірі. Әлемде болып жатқан оқиғаларға қарамастан біздің ғалымдар шаштараздың рөлі жоғары екенін айтты. Себебі шаштараз біздің заманымыздан бұрынғы 2-3 мың жылдан бері ата-бабаларымыз өзінің түрін шашпен безендірді. Сол себептен Қазақстанда шаштараздың рөлі жоғары.
Менің мамандығым стюардесса. Стюардесса ұшақтағы қонақтарға өзінің қолынан келгенше қызмет ететін адам. Ұшақтағы қонақтарға ұшақтың бағытын және де олардың асуына дейін дайындап оларға қызмет ететін адам. Қызмет ету олардың міндеттері болып саналады. Ұшақ алға шыққан кезден бастап стюардессалардың қажет еткенін адамдар біліп стюардесса деген мамандықты жасады. Менің мамандығым суретші. Суретші мамандығын таңдар болсаңыздар, тарих бізбен бірге өмір сүреді. Бізді ерлікке ынталандырады. Суретшінің суреті бізді өзге табиғатқа жетелеп отырады. Суретшінің өзіндік идеясы бояулармен үйлесіп өзінің идеясын қағаз бетіне бейнелейді. Берілген мамандықтар бойынша мәні бар, мағынасы бар кішкене. Бүгін менің балам 10-шы сынып бітіретін еді. Соның аттестатына жақсы бағалар түсіріп беруге көмектесе ба? Бұл сіздің тікелей балаңызға байланысты. Соны түсіне білгеніңізді білемін. Не дегенмен, сіздің балаңызды мен жақсы оқиды деп айта алмаймын. Бірақ мен барынша тырысамын. Егер сіздің балаңыз кішкене болсын талап білдіретін болатын болса, мен оның барлық бағаларын көтеріп, 9-шы сыныпқа қызыл аттестатпен бітіруіне көмектесемін. Жарайды. Сондай текст. Ал жол полиция екен? Бұл жерде екі адам өзінің заң бұзушылық жасап тұр. Және де пара ұсыну фактісімен заң бұзушылық жасап тұрғанын мен өз көзіме көрдім. Жарайды, қазір жедел тергеу жетеміз. Бізге қоңырау түсті, және де бұл жемқорлық жайлы. Сәлеметсіздер ме? Сіздер Қырғызбайға Ақбай мен Екібай боласыздар ма? Иә. Сіздерді пара алу және де пара беру объектісі бойынша сіздерді ұстамай аламын. Куәгеріміз міне. Сіздерді полициялық учаскеде аламыз және сіздерді алып кетеміз. Бүгін сәуір айының 26-сы нөмір 8 мектепте коррупция орын алды. Қазақстан азаматшасы Қырғызбай Ақберге, Қазақстан азаматшасы Медбекеміз біздің өтебай бала пара беру барысында көзге түсті. Және де сол барысында іс қозғалып жатыр. Бұл істе Қазақстан Республикасының жаңағы заң бұзу барысында республикамыздың 668 шарты бойынша заңды тұлғаның заңсыз материалды сыйақы беру және де 670-шы мемлекеттік органдар мен жергілікті өзін-өзі басқару органдарының заңсыз кәсіпкерлік қызметті жүзеге асыру және заңсыз кірістер алу барысында осы екі біздің азаматшамыз тұтқынға аламыз және де бізде куәгер бар. Қазақстан Республикасының азаматшасы Амантайұлы. Мұндағы біздегі мораль мұнда. Біздегі Медбике Өтебайұлы бала мектеп
мектеп қабырғасында оқып жүрген баласының бағаларын уайымдап, мектептегі оның сынып жетекшісі Қырғызбаева Ақгүлге өзінің ұсынысымен және де қолындағы парасымен бірге келеді. Мұндағы басты қателік бұл баланың қоғамдық орында жаңағы мұғалімге пара ұсыну болып табылады. Мұнда ұлан бізде куәгер болып тұр. Ол мұнда ашықтан ашық беріп жатқан пара алу мен берісті көргеннен кейін ол бірден полицияға хабарлады. Және де мұнда полицияда бізде жаңағындай қылмыс орын алған жерге бірден келді. Мұнда Оразхан Әлібек полицияның рөлін ойнады. Және де бізде заңгер Серік Мирас екі пара алушы мен берушінің үстінен іс қозғады. Және де коррупция қазіргі кездегі мемлекетіміздің өте басты мәселелерінің бірі болып табылады. Ол жалғыз мектепте емес, жалғыз қоғамдық орындарда емес, жаңағы көптеген адам көп шоғырланған, адам көп жұмыс істейді деген жерлерде жаңағы көп орын алатын оқиғаның бірі десек болады. Және коррупциямен қазіргі кезде мемлекетіміз жаңағындай аянбай күресіп келуде. Бізде осы коррупцияның өте жаман екенін және осы қылмыстық іс кезінде пара алушы да пара берушінің де өзінің жаңағындай бас бостандығынан айырылатынына толықтай қосыламыз және де осыны сіздерге айтқымыз келеді. Пара алғаныңыздар. Бізге бухгалтер отыратын столда әкеліп алсақ. Сіз бухгалтер айтады, мен тек әкеліп керек дүниелеріңді алсын да. Жетілер отыра тұрсаңдар, қазір 8 беріп бітсін, сосын сендер шығасыңдар. Қатыспайтын қыздар былай артқа. Мына жерде бәрі түсіп жатыр камера, оның бәрі ютубқа салынады. Қыздардың бәрі былай түсіңдер. Қазіргі таңда Достық құрылыс компаниясында бір жұмыс жасайды. Сол компанияның өзіндік сатушысы, аспазшысы, бухгалтерші және жеке тапсырыс әкелетін пошташысы болады. Сәлеметсіз бе? Достық компаниясының құрылыс басшысы Алдаберген Мақсат. Бізге осындай мөлшерде 2 тонна цемент және де осындай мөлшерде ағаштар әкелінген болатын. Және де ол тежеген жерге жетті. Сондықтан осы құжаттарға қол қойып жіберсеңіз. Сатушы әртүрлі құрылысқа керек заттарды компанияға көп мөлшерде сатады, ал сол жұмысшылардың таңғы, түскі және кешкі астарымен аспазшы қамтамасыз етеді.
Құрметті жұмысшылар, таңғы асқа бізде жұмыртқа мен картоп және де түскі асқа сорпа, соңында кешкі асқа первойға палау және второйға борщ дайындалып қойды. Уақытында келіп ішіп кетулеріңізді сұраймын. Әртүрлі құрылыстың салынуы жөнінде тапсырыстарды пошташы жеткізіп отырады. Саламатсыз, алда берген мақсат Ерасыл Бекғалиұлы. Осы 13 жылдан кейін осы тойхана жобасын бітіру керек. Осыны тағайындайды. Ал шығыс пен кірісті жұмысшылардың жалақысын есептеп отыратын бухгалтер де өз қызметін атқарады. Сәлеметсіз бе, Гауһар, Құдайберген Гауһар. Мен осы мекемеде жұмыс істеп жүргеніме бір ай көлемінен асты. Мен өз қаражатымды есептеп, қай күні алатынымды Иә, түсінікті. Сіздің жұмысыңызды есептейміз. Әрине өзіңіз есептеп болғансыз, сізге хабар береміз. назарыңызға рахмет. Міне осындай 5 мамандық елге жалпы бір пайдасы тигізеді. Бұл жерде біздің айтқымыз келгені, әр мамандықтың өзіндік ерекшеліктері бар. Олар әрбір адам үшін өте маңызды. Сонымен қатар бірден 5 мамандықтың ынтымақтастықпен жұмыс жасау арқылы достық мағынасын түсіндіргіміз келді. Бұл жерде айтқым келген. Бұл жерде бізде құрылысшы, яғни құрылыс компаниясының бастығы және де онда құрылыс қызметтерін атқарған Алдаберген Мақсат сегізінші оқушысы. Сонымен қатар ондағы құрылысшыларға жалпы компанияның аспазшысы ретінде Қожақова Сағыныш сегізінші оқушысы атқарды. Және де үшінші сол компанияның кіріс шығысын есептеп, құрылысшылардың жалақысын төлеп отыратын бухгалтерші мамандығының иесі Құдайберген Гауһар сегізінші сынып оқушысы және де сондағы құрылыс компаниясының жеке сатушысы Мұхан Інжу сегізінші сынып оқушы және де сонда әртүрлі келген тапсырыстарды әкеліп отыратын пошташы мамандығының иесі Садақас Дәулет сегізінші сынып оқушысы. Біз мұнда көрсеткіміз келгені 5 мамандықтың өте маңызды екенін және адамға өз пайдасын тигізетінін, сонымен қатар мамандықтардың бәрі жақсы деген тақырыпты ашқымыз келді. Сонымен қатар Қазақстандағы достықты көрсеткіміз келді. Жарайсыз. Сырас парталарды алып кетсін. Парта керек па? Достар, бір сәтке қойғанымыз, кім қандай мамандық жақсы көріп жатқанын кім айтады? Дауыс шығарамыз. Мен стюардесса болғым келеді. Мен өскенде суретші мамандығы болғым келеді. Кезірек өзің не болғың келеді? Мен өскенде шаштараз болғым келеді. Негізі Қазақстанда шаштараздың рөлі жоғары деп ойлаймын. Ал мен болса эколог мамандығын таңдар едім, себебі қазіргі таңда экология мәселелері көбейіп кетті. Ал мен болсам өрт сөндіруші мамандығын таңдар едім. Өйткені ол Қазақстанға қазіргі кезде Қазақстанға керек мамандықтардың бірі. Жоқ, мен сендер қателесесіңдер. Негізі Қазақстанға қатты керек ол шаштараз.
Жоқ, менің ойымша суретші секілді. Жоқ, негізі шаштараз секілді. Менің ойымша өрт сөндіруші. Жоқ, сендер қатты қателесесіңдер. Негізі Қазақстанға қатты керек ол шаштараз. Өйткені адам көрген ашатын да ол шаштараз. Мен сендердің ойларыңды дұрыс емес деп ойлаймын, себебі эколог мамандығы болмаған кезде Қазақстан емес бүкіл әлем қоқысқа толы болар еді. Жоқ, шаштараз. Бір сәтке тоқтап тұрыңдаршы. Мен сендерге қарап тұрсам, әрқайсысы өз мамандықтарында айтып талас тудырып жатырсыңдар. Бұл мамандықтардың барлығы Қазақстанға, тіпті дүние жүзіндегі әр мемлекетке керекті маман. Мысалға, өрт сөндіруші тілсіз жаудың алдын алып, оның болмауына себепкер болып жүреді. Ал суретші болса, әр табиғаттың өз сырын, және де өз ойын қағаз бетіне түсіріп, оны басқа да адамдарға сөзсіз, тілсіз жеткізе біледі. Жоқ, менің мамандығым жақсы. Жоқ, менің мамандығым жақсы. Қазақстанда бәрібір менің мамандығым өте басым. Жоқ, негізінен сендер қателестіңдер. Бұдан түйуге болатынға барлық мамандықтарды бірдей деп ойлаймын. Бұл жерде шаштараз мамандығының рөлін ойнаған Таша Ақбекдәулет, эколог Пернебай Ильяс, суретші Сәрсенбекқызы Балым, стюардесса Еренова Балқан және де өрт сөндіруші Базарбай Асланбек. Бұл жерде біздің көрсеткіміз келгені әрбір адам өзі үшін кез келген жақта өзінің бұлай түсіндірейік, кез келген кеңісші өзінің ескегін өзіне қарай тартады. Яғни әркім өз мамандығын өзіне жақын тартады. Сол себепті негізінен Қазақстанға ғана емес бүкіл әлемде осы мамандықтар қажет деп ойлаймын. Және де бұл жерде біздің көрсеткіміз келгені осы мамандықтар аралығындағы достық, яғни ешқашан ешқандай кикілжің, бір-бірін бөлектету деген болмау. Бірінші 9 сынып шығып, 2 мамандықта алып, сол жерде өздері соны түсіндіріп өтсін. Одан кейін 8, одан кейін 7. Ал шығып, топпен шығып жауап берсеңдер болады. Қосып алатындарың бар, 2 мамандықта аласыңдар. Сол жөнінде алып ортаға шығайық. Öyle ders ona qıl. Kan ayta qoyunlar endi. Dərsin, bəli, әдеби бар. Аспазшы мамандығы. Жалпы бұл аспазшы дегеніміз түрлі тамақтар пісіреді. Жалпы өзінің ойынан да түрлі тамақтар шығарып, сол тамақтарды ресторандарда жұмыс істеу арқылы жаңадан келген пациенттерге жалпы адамдарға ұсынады. Бізге түскен екінші мамандық ол мұғалім. Мұғалім жалпы оқушының санасына білім құюшы, өзінің бар білгенін аямайтын маман иесі деп айтсақ болады. Және мұғалім қазіргі Қазақстан кезінде өте көптеген істер атқарады. Және де мұғалім оқушының тікелей өмірге бағыт бағдар беруші деп айтсақ та болады. Және де тағы аспазшыға қосып кететініміз, бұл қазіргі тағамдардан бөлек басқа тағамдарды өз ойынан шығарып, соны адамдарға ұсынады. Жарайсың. Сол 5-ші бөлім. Маған түскен мамандық стюардесса. Бұл мамандық ұшақтағы
жолаушыларға өздерінің білгендерін көрсетеді. Яғни ол ұшақтағы қауіпсіздікке жауап береді. Стюардесса бұл сол жердегі адамдарға көмек беруші және де бағдар берушілердің бірі болып табылады. Бізге түскен екінші мамандық ол дәрігер мамандығы. Дәрігер мамандығын бұл жерде дәрігер мамандығы бұл менің ойымша өте маңызды мамандықтардың бірі деп санаймын. Себебі әрбір адамды өлім аузынан алып қалу, оларға бір ем-дом жасау, ол кез келген адамның қолынан келе бермейтін жұмыс. Дәрігерлікке оқуға түсудің өзі бір үлкен мықтылықты, батылдылықты қажет етеді. Сонымен қатар дәрігердің қазіргі таңда көптеген түрлері бар. Акушер дәрігер, жаңағы ота жасайтын дәрігерлер және де тағы да басқа дәрігерлер түрлері бар. Дәрігерлер жаңағы ота жасауға кіргенде өте бір оларда біз ойлаймыз өте бір жеңіл сезім болатын шығар деп, бірақ негізінде әрбір дәрігердің өзіндік жүрегінде қорқыныш болады. Бірақ сол қорқынышты жеңе білген дәрігердің өзін біз құрметтеп, мадақтай білуіміз қажет деп санаймын. Сонымен қатар осы оқиғадан дәлел ретінде дәрігердің маңыздылығын сипаттап кететін болсақ, осы жақында ғана карантиннен шықтық және де жаңағы коронавирус, яғни пандемия дейді ғой, сол кезде еңбек еткен көптеген дәрігерлерді атап айта аламыз. Олардың жұқпалы ауру кезінде батылдықпен соларды емдеп, соларды аман алып қалып, қолдан келгенше соларға өз көмегін тигізіп, отбасына жақсылық тілеу үшін, жақсы сөздер айту үшін тырысқан дәрігер мамандығын біз әлі де құрметтейміз, әлі де мадақтаймыз. Маған түскен мамандық бұл суретші мамандығы. Суретші мамандығы кез келген адамның қолынан келе бермейтін мамандық. Себебі түрлі түстерді бір-бірімен үйлестіріп, керемет көрініс жасайтын мамандықтардың бірі. Маған түскен мамандық полиция мамандығы. Негізінен полиция мамандығы болмаса, құқық бұзушылықтар әлемде көбейеді және де тонаушылық әрекеттер мен ұры-қарылардың саны күрт көбейіп, әлемде тәртіпсіздік белең алады. Полиция мамандығы негізінен бұрыннан бері халықтың құқығын қорғаумен және олардың құқықтарының бұзылмауымен айналысады. Әрсін қайдегі сұрақтан қойылады. Бірінші тоғызсыздың оқушылары. Бірінші сұрақ, мамандық таңдауда ең бастысы не? Қабілет пе, әлде дарын ба, әлде мамандықтардың қоғамдағы беделі ме? Мұнда дұрыс жауап болу керек па? Менің ойымша ең бірінші адамда жұмысқа кірмес бұрын, мамандық таңдамас бұрын, оның ең бірінші қабілеттен, оның барлығынан бұрын адамның өзінің ниеті болу керек. Себебі ниетсіз, сен мысалға қалауынсыз, талапсыз, ешқандай қолынан келген тірлікті де істеу екіталай. Және де ниет, талап деген нәрсе, ол адамның бойындағы ең жақсы қасиет, ол өзіне берілген мамандық иесін жақсы алып шығуға көмектеседі. Және де одан кейінгі қабілетті айтып кетеміз. Қабілетте өз кезегінде маңызды рөл атқарады. Және де қабілеті бар адам көбіне іскер болып келеді. Ауыл экономикасын көтеру үшін ауылға ең алдымен қандай мамандықтар қажет деп ойлайсыз? Бұл жерде ауыл мамандығын дамыту үшін бірінші эколог керек, және де сол елге, сол ауылға көптеген мамандық түрлері көмектесуі мүмкін. Мысалға, ол елде біраз мамандық түрі болмайды. Мысалға, бір елдерде дәрігер болады, ал кейбір ауылдарда дәрігер болмайды. Кейбіреуінде мұғалімдер жеткіліксіз болып келеді. Бірақ
бұл жерде ең бастысы сол ауылды дамыту үшін сол елге керекті мамандықтарды алуға болады. Егер мұғалімдер жетпейтін ауылдарға мұғалімдерді алсақ, ол жақтағы ауыл экологиясы жақсы дамиды. Тоқтап кетті. Негізінен ауыл шаруашылығы, яғни ауылдағы экономиканы дамыту үшін бізге ең басты мамандық эколог мамандығы керек деп ойлаймын. Себебі эколог мамандығы ол жаңағы ауылдағы экологияны жақсартады, жаман жерлер болса, кемшіліктер болса, соны түзетеді. Ал екіншіден ең басты мамандығы ол полиция мамандығы деп білемін. Себебі полиция мамандығы жасаған жерлерді әртүрлі адамдар бар, әркімнің тәртібі әртүрлі болып келеді. Жаңағы жасаған жерлерді бұзатын адамдар да бар, мысалы. Сол жерлерде тәртіп сақшылары өз қызметін жасап қарады деп ойлаймын. Себебі тәртіп сақшылары оларға әртүрлі заңдарды түсіндіреді және эколог жасаған жерлерді тиіспеуге бұйырады. Сондықтан ең басты мамандық эколог пен полиция мамандығы деп ойлаймын. Ауыл экономикасының басты көзі ол ауыл шаруашылығы табылады. Сондықтан ауылдың экономикасын көтеру үшін шаруашылық мамандығы қажет. Үшінші сұрақ, сыныпта белгілі бір кәсіптің иесі болу үшін міндетті түрде жоғары білім қажет. Негізінен бір кәсіпкер, бір кәсіптің мамандықтың иесі болу үшін жоғары білім көп қажет емес. Өзіңнің ынтаң болса, сен кез келген мамандықты алып кете аласың. Төртінші сұрақ, 9 сыныпқа еңбек нарығындағы бәсекелестік туралы не білесіңдер? Еңбек нарығындағы бәсекелестік туралы не білесіңдер? Еңбек нарығында, мысалға, осы машиналар шығаратын нарықтарда, мысалға, бір-бірінің Mercedes маркалары бар. Олар бір-біріне қарсы шығады және де мысалы киім үлгісінен Nike пен Adidas үлгілерін айтсақ болады. Бұл үлгілер бір-бірімен күнде бір-бірімен бақсаласып, бір-біріне қарсы заттар шығаруға тырысады. Адам өз мамандығын таңдаған кезде нені басшылыққа алу ең алдымен адам мамандықты таңдаған кезде бірінші өзінің ынта-жігерін басшылыққа алу керек. Себебі сен айлығы көп немесе жұмысы жеңіл деп бір мамандықты оқи салсаң, сен ынтаң болмаса бәрібір қанша ақша төлеп тұрса да, қанша жеңіл жұмыс болса да, ол жерде сен бәрібір де ол мамандыққа қызықпайсың, істегің келмейді. Және де сонымен қатар екіншіден адам өзі біліп тұрады ғой, қандай неге қабілетті екенін, кішкентайынан болса да, жастайынан болса да. Екіншіден қабілеттілікті басшылыққа алу керек. Жақсы маман болу үшін адам нені білу және нені үйрену керек? Жақсы маман болу үшін адам бірінші сол мамандыққа өзінің ынтасы болу керек, және де қызығушылығы да болу керек. Және де білім жағынан да жақсы болу керек. Егер мамандық таңдау да оңай емес, өзінің жүрегі қай мамандыққа барып тұрса, сол мамандықты таңдап, сол мамандықты өзінің ойындағы мамандық сол болса, ол сол мамандықты жақсы игеріп кете алады. Сайысымыз аяқталды. Ендігі қорытынды сөзді Әділқазар алқасына береміз. Бүгінгі 7-ші және 8-ші 9-ші сыныптар аралығында өткен 5 бөлімнен тұратын
сайыстың қорытындысын айта кетсек, топты таныстыру бойынша 7-ші сынып топты жақсы таныстырды, бірақ ұраны жоқ, ұранын аяқ астынан ұйымдастыруға болатын еді, сол жағын кішкене ескерсеңіздер келесі жолы. Және де мамандығым дәлел-дәйекпен 5 мамандықты көрсеттіңіздер, барлықтарыңыз жақсы деген баға қойдым мен 3 топқа да. Және де көрініс бойынша өте мағыналы ұнаған, 9 пен 8 сыныптың көрінісі өте жақсы ұнады маған. Және де суретпен жұмыста барлығы өте жақсы, жоғары деңгейде жауап берді. 5-ші бөлім бойынша мен 8-ші сыныпқа кішкене ұсыныс айта кеткім келеді. Ауыл шаруашылық мамандығы бойынша толықтыра кеткен кезде біз білмейтін мамандықтар өте көп. Олар агрономия, жылыжай өнімдерін даярлау, сол сияқты ветеринарияда біздің ауыл шаруашылық мамандығына кіріп кетеді. Сол мамандықтарды біле жүрсеңіздер, айналып келіп мұғалім, дәрігер, олардың бәрін біз білеміз. Сол себепті мамандықтарды толықтыра кеткенде, сол бізге белгілі, біз білмейтін мамандықтарды қырын ашып, сол жайлы түсіндіріп өтсеңіздер келесі жолы. Мысалы, экология көп айтылмайды, экология өте жақсы айтылды, жақсы түсіндіріп өтті, ол маған ұнады. Және де салтанат апайымыз толықтыра кетеді. Саламатсыздар ма, құрметті ұстаздар және оқушылар. Бүгінгі мынау мамандықтың бәрі жақсы атты сайысымыз өте қызықты өтті. 9-шы, 8-ші және 7-ші сыныптар өз дәрежесінде жақсы көрініс, әрбір мамандыққа тоқталып, мән мағынасын аша білді. Бірақ енді сайыс болған жерде міндетті түрде жеңіс те, жеңіліс те болады. Енді дұрыс қой, жастарына қарай, мысалға 9-шы сыныптар көбінесе мамандық туралы біледі олар. Биылғы жыл мамандық туралы бірнеше сауалнамалар алынып жатыр. 8-дер де біледі, бірақ енді 7-лерге 8-9 сыныпқа келгенде бұлар да оқып үйрене береді. Дегенмен бірінші сайыс бойынша жаңағы кішкене ғана ұран болмай кетті. Екінші сайыста мамандығым мақтанышым деген барлық оқушылар толық қатысты. Оның бәріне 5 пайдан көрсетті. Ал көрініске келгенде, мынау 7-ші класстікінікі енді кішкене болса да шикілеу болды. Бала балалығын жасап, кішкене соны алып өтетіндей болу керек еді. 8 бен 9-дікі қатар әдемі көрінгенмен 8-дің байланысын кішкене түрлендіру керек еді. Мысалға, тамақтың жаңағы есебін апарып бухгалтерияға беруге болады. Сіздер тамаққа шақырамыз, бүгінгі тамағыңыз мынау, ертеңгісі мынау, түсінбесеңіз бухгалтериядан аласыз деген сияқты мысалы сондай сөздерді қосып, ол жерде сатушы келіп, мысалыға, енді бұл дұрыс, минусты да айтқан жақсы. Себебі алдағы уақытта осыны орындамау үшін айтамыз. Жаңағы сатушы да мынадан 2 тонна ол заказ беретін адам емес, ол келген нәрсені ғана сататын адам. Пошташы адам ол мынау сіздің заказыңыз деп әкеп бермейді. Пошташы адам деген ол хат хабар әкелетін адам. Кішкене болса да қателестік, осы жерден 4 деген бал алды. Енді суретпен жұмыста дұрыс, жаңа агроном, инженерия, ауылдың мамандықтары себебі ол біздің қазір ауылымызда ондай мамандық жоқ болғанынан кейін де балдардың біле бермейтіні шығар. Енді көзін ашқалы көргені 2 мектеппен жаңағы больница болғаннан кейін басынан соларға тоқталып жатыр. Бірақ осында болашақта, алдағы уақытта осыған да кішкене тоқталуларың қажет. Енді сұрақ жауапқа келгенде ұсыныс Мөлдір апай, алдағы уақытта бір сұрақты бір бала ғана жауап берсін, екінші бала толықтырайыншы дегенмен, мысалға жаңа інжудікі әдемі дұрыс келді, артынан Сағыныш айтты, қателесіп кетті. Бірақ біз інжудің өзінің жаңағы жауабын плюске алды. Осындай қателіктер болмасын. Дұрыс айтса да, бұрыс айтса да, сол бір бала өзі алып шықсын. Енді марапаттайтын бұл кезеңге келсек, барлық оқушыларға алғыс айтамыз. Өте керемет, қызықты өтті. Максим Горький атындағы нөмір 8-ші жалпы орта мектебінде 2022 жыл балалар жылына орай 7-9 сынып оқушылары арасында өткізілген
мамандықтың бәрі жақсы сайысына белсене қатысып 3-ші орын иеленген 7-ші А сынып оқушылары мақтау қағазымен марапатталады. Дәрежесі өте керемет қатыстың. Қырық 49 ұпай алды. 49 ұпаймен. Дәл осы мәтінде 53 ұпаймен 2-ші орын иеленген 8-ші А сынып оқушылары марапатталады. Тап осы мәтінде өте белсене қатысып, жақсы көрсеткіш көрсеткен 54 ұпаймен 1-ші орынға шыққан 9-жас оқушылар қатар болып тұрыңдар, почти чуть-чуть қана қалды. Рахмет.